27-11 есеп өрнекті ықшамдаңдар дейді. Так, біз мына бірді ашайық, иә? Бір дегеніміз ол бізде косинус квадрат альфаның синус квадрат альфаға қосындысына теңеді. Минус 2 синус квадрат альфаны жасайық. Плюс, но менде косинус альфа минус бета формуласы арқылы ашамыз, иә? Яғни мына формула косинус 4 альфа көбейту косинус 2 пи плюс синус 4 альфа көбейту синус 2 пи. Тең болады. Мына жерде бізде косинус квадрат альфаны жазып қояйық. Мына жерде 1 минус синус квадрат альфа, яғни 2. 1 минус 2 деген ол менде минус синус квадрат альфаны береді. Плюс косинус 4 альфа, косинус 2 пи да 1-ге тең, сондықтан косинус 4 альфаның өзі қалады. Плюс мына жерде синус 4 альфа, синус 2 пи да 0-ге тең, мынау менде 0-ге айналып кетеді. Так, сол кезде менде мына косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа деген, ол менде синус 2 альфаны береді, плюс косинус 4 альфа. Косинус 4 альфаны береді дегенім. Мына менде косинус 4 альфа. Так, менде осындай жауап шығып тұр. Достар, мұғалімдерімізден тексеріңіздер. Себебі кітаптың артында сіздерде басқа жауап шыққан. Пи бөлу екіншісін шығарайық. Пи бөлу 3 плюс альфа плюс синус пи бөлу 3 минус альфа. Так, бұл жерде енді синус альфа плюс бета формуласы арқылы мына синус альфа, яғни синус пи бөлу 3. Көбейтемін косинус альфа плюс косинус пи бөлу 3. Көбейтемін синус альфа. Біріншісін аштық, иә? Плюс темізде енді екіншісін ашамыз. Мына екіншісі. Синус альфа минус бета формуласы арқылы синус пи бөлу 3. Көбейтемін косинус альфа минус косинус пи бөлу 3. Көбейтемін синус альфа. Так, енді қараңыздар, мына жерде косинус пи бөлу 3 синус альфа, мынау екеу қысқарады. Мынау плюс, мынау минус. Мына екеу бір-біріне қосылады, иә? Тең болады 2 синус пи бөлу 3 көбейтілген косинус альфа болады. Енді пи бөлінген 3-тің орнына мән қоятын болсақ, 2 көбейту синус пи бөлінген 3-ті 60 градус, ол бізде түбір 3 бөлінген 2-ге тең көбейту косинус альфа. 2 мен 2 қысқарады, сол кезде менде түбір 3 косинус альфа шығады.